Казахстан мен Кыргызстан арасында бұрыннан бері шешімін таппай жатқан түйткілдер болды. Ал көрші ел үкіметінің өкілдері бізге келіп, сол мәселелер бойынша бейбіт келіссөз жүргізуі дұрыс қадам. Отандық саясаттанушылардың пікірі осыған саят. Мамандардың айтуынша, мұндай жағдайдың анық-қанығын тек дипломатия жолы арқылы жету мүмкін. Қырғызстанның үкіметі Қазақстанға өз аяғымен келді. Ұзақ уақыт келіссөз жүргізді. Нақты шешімдерге келіп, шекара мәселесі шешіліп, шекара ашылатын болды. Бірақ есесіне импорт мәселесі басқасы арнайы талқыланып, бір аптаның ішінде екі үкімет құрған комиссия осыны шешу жөніндегі жол картасын жасау туралы шешім қабылдады. Менің ойымша бұл дұрыс шешім және жақсы мәдениет. Бүгінгі таңда Бішкек Қазақстанмен конструктивті қарым-қатынастарға ие болудың маңыздылығын түсініп, яғни осыған дейін жасалған саяси мәлімдемелер шын мәнінде экономикалық байланыстардың негізін әлсіреткен болатын. Сондықтан Бішкек бүгінгі таңда өз сөзін қайтып алып, яғни экономикалық байланыстарды жандандыруға бір қадам жасап отыр. Екі жақты қарым-қатынас бұрынғы қалыпты жағдайына қайта оралады деген сенім бар.